Құрметті көрермен, уәде еткеніміздей, бүгін біздің студиямызда «Родной» картинасының бас продюсері әрі актер Еламан Есентаев. Қош келдің, Еламан. Ассалаумалейкум. Көңіл күйің қалай? Көңіл күй керемет. Сен продюсер еткен «Родной» картинасы 23 наурыз күнінен бастап, қазір үлкен прокатта, дұрыс қой, yeah. Күніне қазір 12-13 сеанстан беріп жатыр. Кино саласында жүрген продюсерлер, дистрибьюторлар жайлы, жаңағы жалпы кинотеатрлар жайлы айтады, бір қысымдар болады, иә. Ыңғайсыз уақытқа қояды киноны деген секілді. Болмаса приоритетті, мысалы, голливудтық киноларға қояды деген, сенде сондай қиындықтар болды ма? Иә, әрине, бізбен бірге «Джон Уик» фильмі шықты 23 наурыздан бастап. Бірақ менің ойымша, қандай қысым болса да, жақсы продукт болса, халықтың күшімен ол жақсы өтіп кетеді деп ойлаймын. Бәрі қорқытқан, жалпы мынау Рамазан айының бірінші күні оразаға шығып жатсың, қорықпайсың ба, касса жинай алмай қаласың деп, Құдайдың бұйырғаны болады деп қорықпай шықтық, тәуекел жасап. Өте сәтті дебют болды десем болады. Ақерке Арыспен өзіңнің жаңа тандемің керемет болды. Оны кім режиссер таңдады ма, өзің таңдадың ба? Жалпы бізде составта былай болған. Ең басынан бастап үлкен поколение болған. Айта берейін, уже өтіп кетті ғой. Өзіміздің ойымызда былай болған. Менің рөлімде Жанболат ағамыз өнер адамдарындағы. Мейірғаттың рөлінде Дәурен ағамыз Серғазин. Ақеркенің рөлінде Дариға Бадықова. Алияның рөлі Индираның орнында Қарлығаш Мұхамеджанова. Деп өзіміз көргенбіз басында. Неліктен болмай қалды бұл құрам? Ең бірінші келіскен адамым барып, ол Жанболат аға болатын. Как раз сол моментте «Ажырасам» деген фильм түсіріп жатты. Уақыты сай келмей қалды да. Сосын режиссерлар өзің түсші, өзің түсші деп. Ол түскім де келген жоқ негізі. Көп актерларды көрдік, ұсынып жүрдім, давайте мынау, давайте мынау. Сосын соңында видеопробаңды жібер, өзіңді де көрейік деді. Сөйттім да мен, онда менде кіммен Мейірғатпен жақсы не бар, бұрыннан бері жұмыс істеп келе жатырмыз. Арамызда искра бар деп, сөйтіп Мейірғат екеміз кәдімгідей видеопроба жіберіп, режиссер солай утверждать етті. Бізде анандай болған жоқ. Солға бізде құртатын продюсерлер көбісі. Режиссер решать етпейді, продюсерлер мені мынау түссін, мынау түссін деген сияқты. Бұл жерде бізде ондай жоқ. Душа болды да, әркім өзінің жұмысын істеп жүрді. Режиссер таңдады актерларды. Қандай керемет. Біз ұсынып отырдық. Мені мынандай актерлар бар, қазақтарда мынандай актерлар бар деп. Тағы қандай қызықтар болды жалпы түсірілім кезінде? Жаңағы Ақерке Арыстың аяғы ауыр болды, 8-ші айда болды. Соның өзі үлкен. 7-ші ай ғой деймін. Мәссаған. Біз қатты қорықтық негізі. Бүкіл жағдайын жасадыңдар, ә? Бүкіл жағдайын жасадық десек болады, ә? Ұрыс естіп жүрдік Ақеркеде кәдімгідей. Бір күн срыв болып кетті. Мәссаған. Ақеркенің асқазанымы ауырды да сөйтіп. Оның дебюті болды айтпақшы үлкен кинода деген. Срыв деген өте жаман нәрсе екен съемкада. Бәрінің арендасы бар. Бір күнге бір күн срывың болса 3-4 миллион ақшаң кетіп кетеді екен. Сөйтіп Ақерке бір күн срыв жасады да сөйтіп ойлады. Гонорарынан минус деп. Жоқ, жоқ, жоқ. Ақерке бізге өте қатты керек болды. Мә, талант қой жүрген. Сөйттік та, мә, Ақеркені ауыстырып тастаймыз ба енді, қазір ары қарай ауыра бере ма деген ойлар кетті. Ақерке кешір. Сөйтіп, бірақ жақсы болып кетті ары қарай. Ақерке өзін күшті ұстады. Кәдімгі басында жүгірмеймін, аяғым ауыр деп жүрген, бірақ съемкаға енді ондай болып тұрады ғой, да, болып тұрады. Күшті жұмыс істеп шықты Ақерке, иә, өте ризамын. Тек Ақерке емес, барлық командаға өте ризамын. Ең басты сұрақты қояйын, «Родной» фильмінің қаражаты қандай? Жұмсалған қаражаты 110 миллион. Дебют болғандықтан команданы да шошытып алмайын дедім. Рекламалары ғана «Крафтваген» деген көліктерді алады. Таңғы ас, түскі ас, полдник, ужины бар, безлимитный кофе деген сияқты. Оны тек қана рекламаларға шығарады, бірақ біз оны площадкаға алып келдік. Кино площадкаға. Бәрі таңғалды, мә, біз кинода бұндай көрмедік деп. Жағдай. Жағдайды прям жасадық, иә. Көңілге қымбат-қымбат водительдер, бәрі условия, комфорт. Мәссаған. Иә. Кассалық жағдай қалай болып жатыр қазір? Кассалық жағдай... Нақты соманы айтсам бізге. Екіншісіне жетеді. Екіншісіне жетеді деп... Әлі кассалық жағдайдың нақтысын айта алмаймын, себебі прокат созылды. Миллиардқа таядыңдар ма? Жоқ, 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 таямадық. Енді бұйырсын. Енді иә, Құдай қаласа деп отырмыз. Ақша шықпай қалады ау, мә, қалай болады деген предпоказ да басылды уже. Шымкентте жасадық, өте жоғары деңгейде өтті. Алматыда жасадық, өте жоғары деңгейде өтті. Сосын Астанада соңғы предпоказ. Ол жерде уф дедім ба? Уф, уф дегенде бір шоковый жағдай болды. Неге? Соны эксклюзивті айтып берейін сіздерге. Жарайды, әрине, бізге өте қызық. Иә. Жабық көрсетілімнен кейін барлығы келіп құттықтап жатты да. Сөйтіп бір кісі келді, журналист кісі.
Ереман, құтты болсын, мен сәтті шыққан сияқты киноларыңыз, сізбен бір ағамыз танысам деп еді. Мәссаған. Жарайды дедім. Сөйтіп бір аға, бауырым өздерің түсіріпсіндер ғой, жасысыңдар. Мен 10 жылда бұндай әсер алмадым кинолардан. Киноңнан қатты үлкен әсер алып тұрмын. Сондықтан қанша кетті киноң айт, мен жабуға дайынмын деп. Мәссаған. Бұл деген потенциалды спонсор ғой негізінде. Иә, сөйтіп түсінбей қалдым да, кім екен ол? Басында ойладым, публикаға ойнап жатқан шығар дедім да енді. Бірақ барлығын істеп қарап, айт Ереман айт, өзім кішкене қобалжып кеттім да. Әрине. Сөйттім да, жоға енді еңбек қой, ары қарай кассамыз бар дегендей. Алла қаласа шығарып аламыз өзіміз. Жоқ, жоқ деп қоймай қойды. Сөйтті да, жоғаға керек емес деп мен де қоймадым. Сосын онда көрімдік ретінде 2 миллион теңге хотя бы алшы деп. Мәссаған. Сөйтіп 2 миллион теңге салып жіберді Каспиіме. Я өте риза болып, сол ғой қалаларды аралап сөйтіп жүрген. Бұл да бір киноның сценарийі ғой негізінде. Иә, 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 былай қарасаң. Өмірде болып жатқан. Иә, әлі күнге дейін жақсы араласамыз сол кісімен. Мәссаған. Өте үлкен мотиватор. Сол ағамызға үлкен рахмет. Біздің кино өндіріске роялти деген ұғым келіп жатыр. Ол көрерменге айта кетейік. Ол деген лентаның сәтті шыққан соң әр жаңа басты кейіпкерлерге бір өзінің бір пайызы төленеді деген секілді ұғым келе жатыр ақырындап. Сендерде қалай болды ол жағынан? Негізі былай айтқам, прям күшті сәтті болып кассаны жарсақ, шетелге апарып демалтамын. Ол гонорардан бөлек, болмаса родной екіге ақшаны салайық, ары қарай жұмыс істейік десек, давайте істейік деп командамен келіскен болатынбыз. Енді шетел тұра-тұратын сияқты, родной екіге дайындалу үстіндеміз. Келесі маусымда біз қандай жұлдыздарды көреміз сенің киноңда? Келесі маусымда Алла қаласа, маған назар аударып фильміндегі Ақболат ағамыз. Мәссаған, керемет аға. Мен де ақырындап сөйлесіп жатырмыз. Көмектесем деген сияқты болды. Жалпы ол кісілерге де кино қатты ұнапты. Ол біз үшін үлкен көрсеткіш, үлкен мәртебе. Айтпақшы, бұл фильм сенің продюсерлік жаңағы дебютің деп санаймыз, иә? Бұны өз ортаң қалай қабылдап жатыр? Үйдегілер не деп жатыр жалпы? Үйдегілер бір 10 рет көрген шығар бір киноны. Қуанды ғой. Қайта-қайта, иә, көре береді, қуанды әрине. Мен басында қорыққаным, иә, жарайды, мүмкін халықты не істеймін, мойындатамын, бірақ кино саласындағылардан білейін, дұрыс емес болып қала ма, сыншыл көз көп қой бізде деп содан қорыққан болатынмын. Бірақ жабық көрсетілімнен кейін сездім, киношниктерде бәрінен ше сұраймын ғой, жоқ, шындарыңды айтыңдаршы, шындарыңды айтыңдаршы, тағы бір екі адамды жіберіп қойғанмын іштерінің араларына. Кейін бәрібір айтамыз ғой біз предпоказдан кейін, кино жақсы болды деп көңіл үшін айтамыз да, кейін барып мән негізі онша емес болды ғой деген сияқты. Былай болып қалды деп. Ондай әңгімелерді естіген жоқпын, сол өте қуантты. Мәссаған, керемет қой. Иә, мойындадық деп бәрі сол. Мүлдем хейт жоқ дейсің ғой. Мүлдем хейт жоқ. Енді кино кезетте де көбісі өзінің продуктінен қорқып комментарийлерді, отзывтарды тығып қояды, ашпайды, скрит қылып қояды. Бірақ біз одан да қорықпай оны да ашып қойдық. Қазірге қателеспесем бір 115 отзыв бар, соның бір 10-ы шығар хейт. Не деп жазып жатыр, сол қызық болып тұр қазір? Жігіттердің намысын түсірдіңдер деген сияқты әңгіме келіп жатыр. Олар киноның бір бөлігін көріп қалған жандар ау деймін, олай жазып жатқан. Абылай негізі ешкімнің деңгейін түсірген жоқпыз. Керісінше көтердік. Родной-ды қырғызстандық Аяш киносымен көбісі салыстырып жатыр. Оның үстіне плагиат деп жатыр. Оған не дейсің? Жалпы Родной фильмі ол ешқандай да плагиат емес. Иә, қырғыздарда Аяш фильмі бар. Аяштың авторлары, режиссері, біздің Родной-дың да режиссері, авторы. Ремейк деген ұғым бар. Сол ремейк десек болады. Бұл жерде үлкен еңбек, үлкен жұмыс жатыр. Мен өзім Қырғызстанда бірнеше күн өткіздім, сценарийін аудардық. Сондықтан ешқандай не ұрлыққа санамаймын, бір командамен бәріміз жұмыс істегендіктен. Жалпы келісім шарт болды, иә? Келісім шарт, иә, әрине болды. Олар да өзімнің родныйларым. Жақсы. Еламан, алдағы қойған қазір мақсаттарың қандай? Мүмкін жаңағы Родной фильммен қатар, екінші бөліммен қатар өзіңнің тағы да бір жобаларың бар шығар, ойлап жүрген. Иә, ойлап жүрген жобаларым бар әрине. Бірақ Родной-дың екіншісін бітіріп алу керек. Үлкен жұмыс күтіп тұр алдымызда. Қазақстандық кино нарығына салатын ленталар көп болсын сенде шынымен де. Біз шын жүректен тілектеспіз. Ал құрметті көрермен, мен сіздермен қоштаспаймын. Дәл қазір Ауылбайский участковый картинасына екі билет ойнататын боламын.